Мама, мама, мен үшін дана нұр тұнған жансын мама, мама, өзіңнен жаралдым жалғанда мама, мама, шуағын төккен ғажайып таңсың мама, мама, көзіңнен нәр алдым. Біздің сұхбатымыздың кейіпкері Алмас Кішкенбаев, әнші және продюсер. Қош келдің. Сәлем. Ал енді бірінші сұрағым саған қоятын. Суперстар кейзет жобасы сенің өміріңді қалай өзгертті? Өзгерткенде енді шынымды айтатын болсам, күрделікті өзгертті. Себебі сонау Қызылорда өңірінде, өнерлі өңірде қарапайым жүрген азамат үлкен мегаполисқа келіп, үлкен қалаға келіп, өзінің өнерін көрсетіп, және де бүкіл республикаға танымал болып, өзінің өнерін әрі қарай жалғастырып кету, ол әрине оңайға соққан жоқ, бірақ дегенмен менің ойымша мен қолымнан келді. Коленки дрожат, я не мог петь нормально. Ай, хабах, алтын. Кырпы қызыл ерің кезесең, неге аяйын аттың тері. Қазір Қызылордада емес, үлкен осында Алматы секілді үлкен қалада өмір сүріп жатырмын. Оның барлығы сол суперстар кезет мега жобасына байланысты. Ал оған қатыспағанда, женіпаз болмағанда өмірің қалай болар деді? Кім болатын едің бүгінгі күнде? Білмедім, мүмкін юрист болып жүрерім едім. Не юрист, не болмаса банк ісі маманды бойынша жұмыс жасау, негізі о бастан сол осы екі мамандықтың біреуі менің екінші мамандығым болады деп армандайтынмын. Әрине, бірінші орында ол өнер жолы, сонау сол колледжде, музыкалық колледжде оқып жүрген кездің өзінде осыны армандайтынмын, бірақ өкінші көрай, менің де орындалмаған армандарым бар. X-фактор байқауына, X-фактор жобасына өз сенің көзқарасың қандай? Сондай бір үлкен жобалардың бірі ол Жас қанат болған еді. Сол кезде Жас қанат кәдімгідей бір дүркіреп тұрған, қалай суперстар кезде шықты. Солай Жас қанат кішкене білмедім, бір өзінің орнын кішкене жоғалтып алған сияқты. Себебі үлкен бүкіл әлемдік мега жоба келді елімізге. Одан кейін, 4 жылдан кейін X-фактор шықты. Айтарлықтай бір үлкен бір жаңалық алып келді деп айта алмаймын, шынымды айтатын болсам. Я, әрине, жақсы жоба. Жақсы жасалған, біздің елімізде өте таңғаларлықтай жақсы жасады. Шынымды айтам, X-факторға қарағанда менің ойымша «Фабрика звезд» қызығырақ болған сияқты. Және де «Фабрика звездтың» әр әншісі бір өзінше кәдімгі бір әр әншісі жеке әнші ретінде жалпы болашақта өздерін осы сахнада алып кетуге кәдімгідей жол ашып бере алатындай өздеріне бір кәдімгідей аттарын қойып береді. Екі жобаның да үлкен бір қателіктері бар, үлкен бір минустары бар. Ол, білмедім, осы екі жобаны қараған кезде мен Ресейдің бір кішкентай ғана бір қаласында тұратын сияқты болып сезіндім өзімді. Қазақтар бір 2000-нан астам бір қазағы бар, тұратын
сонда Ресейдің бір кішкентай ғана қаласында тұрып жатқандай сезіндім. Себебі дәл сондай үлкен жобалар менің ойымша 60% қазақ тілінде өткені дұрыс деп ойлаймын. Қалған 40% мейлі орыс тілінде өткізетін, ағылшын тілінде өткізетін, қай тілде болсын, өздері білсін. Ауылда жатқан, ауылда жүрген қазақтың нағыз таланттары, қой ол жобалардың барлығы орыс тілінде ғой, мен орыс тілін білмеймін, онан да бармай қояйын дейді. Қатысатын, қазіргі таңда дәл сондай жобаларға қатысатын қатысушылар, олардың барлығы сол мегаполис болмаса да кәдімгі бір қаланың ғана тұрғындары. Ауылдың түбінде жатқан, бір ауылда 10 шақты ғана семья тұратын, ауылдан шығып жатқан бір адамды көрген жоқпын әлі. Ондай жерлерде, мен өзімнің көзім жеткен, ондай жерлерде таланттар бар. Ауылың бір өзің еді, жыр жаздым мен дүние бірде, мазалап жашы. Кей кезде ойлаймын негізі, мүмкін сол кезде мен емес Роман Ким жеңіп кетуі мүмкін беді. Я, мен мойындаймын, ол өте талантты жігіт, дауысы да өте керемет. Кей кезде, кәдімгідей ойланып отырған кезде, мүмкін сол жеңу керек беді. Мүмкін мен тек қана қазақ болғасын ғана жеңіп шыққан шығармын деп ойлаймын да кейгізде. Бірақ дегенмен мен жеңіп шықтым, Құдайға шүкір. Сол кезде қазақ болғандықтан, әрине таланттың да Құдайға шүкір бар болғандықтан, маған дауыс берді. Бірақ мен жаңа ғана айтып кеттім, қазақ болғандықтан да. Ал Ләйлә Сұлтанқызымен тандемде жұмыс істеу қалай екен? Негізі ол кісімен жұмыс істеу былай қарағанда оңай деп те айта алмаймын. Бір жағынан өте қиын, не болмаса ауыр деп те айта алмаймын. Себебі кез келген адамның тілін білетін, кез келген адаммен сөйлесу білетін, кіммен қалай сөйлесу керек екен білетін адам жалпы. Және де өзінің ісінің маманы. Сол себептен әрине қиын да кездер болды, себебі ер адам жалпы әйел адаммен жұмыс жасау оңай нәрсе емес, бірақ дегенмен тіл табыстық, 5 жылдан астам уақыт жұмыс істедік, және де Құдайға шүкір үлкен жетістіктерге де жеттік деп айтамын. Қазіргі таңда бірге жұмыс істеп жатқан жоқсыңдар. Сонда кім бірінші бастады? Негізі біреу бірінші бастады деп айта алмаймын, себебі бізде ең біріншіден арамыздағы келісім шарттың аяқталуы себеп болған. Сол келісім шарт аяқталғаннан кейін негізі әр қарай жұмысты жалғастыру ұсыныста болды. Бірақ дегенмен менің ойымша кез келген адам өзінің өмірін әр қарай кез келген адам жалпы адам ретінде өсу үшін менің ойымша өзі жалғастырып көру керек деп ойлаймын кез келген тірлікті. Сол себептен мен осындай ұсыныс жасаған кезімде ол кісі әрине бір жағынан қорықты, бір жағынан қуанды да, жылаған да кездер болды қосыла. Бірақ дегенмен әйтеуір басында әрине онсыз болмайды. Көп деген ақылдар сұрайтынмын, кез келген қимылымды сол кісімен ақылдасып отырып жасайтынмын. Ал қазір? Ал қазір енді білмей бар жатқан кездерде міндетті түрде сұраймын. Ассаламу алейкум. Я приехал из Казахстана. В своих песнях я воспеваю любовь. Самое прекрасное чувство на свете. И я очень рад тому, что у меня есть возможность поделиться своими чувствами с вами. И за эту возможность я благодарю фестиваль «5 звезд».
Интервидение «Бес жылдыз» деген байқауы қатысқан түнесен, және де басқа бір жобалары қатысқан түнесен, продюсермен бірге жұмыс істеген кезде. Ал қазір бөлек өзің болғаннан кейін ондай байқауларға қатыспай кеттің. Неліктен? Енді өзім жұмыс істегелі беріп, 2 жыл уақыт өтті. Өзімнің өнерімді де әрине қазіргі таңда ұмытпаймын, бірақ көбінесе ондай үлкен жобаларға өзім емес, классик тобының қатысқанын қалаймын. Ал продюсерлікке неліктен келдің? Сонда өзің шаршап кеттің ба өлең әңгіме айтуға, немесе жоқ, мен әнімді доғарып қойған жоқпын ғой. Әнімді доғарып қойған жоқпын. Жоқ, мысалы сен қазір білесің де, бірінші продюсерлік жолыма түстім. Қазір жәймендеп продюсер бола беремін, ал әнші ретінде кішкене енді ол жұмысымды тоқтатып қоямын деп. Сондай жоспар жоқ па? Өнерімді, өзімнің өнерімді ешқашан доғармаймын, ешқашан тоқтатпаймын, себебі осы өнердің, осы киелі сахнаның арқасында халыққа танымал болдым, және де осы киелі сахнаның арқасында халықтың өзі мені танымал қыла білді. Сол себептен мен мүмкіндігінше барлық жұмысты атқарамын осы сахнада жүру үшін. Ал продюсерлік жұмыс ол енді мен айтарлықтай бір үлкен жетістіктерге жеткен продюсермін деп айта алмаймын. Үлкен продюсермін деп айта алмаймын, бірақ дегенмен қолымнан келгенше шығып келе жатқан жас әншілерге қолдауымды көрсетуге тырысамын. Қандай қиындықтар бар продюсер ретінде қазір? Жобаның жалпы мүшелерімен тіл табысып кету кішкене қиындау, себебі әрқайсысы бір үйдің бір еркесі. Ол жалғыз ғана адам емес, ол жерде төртеу, барлығы ер адамдар, оның үстіне әрқайсысы бір үйдің еркесі, тағы да айталайын ба. Осы жағынан кішкене қиыншылықтар бар, бірақ ол қиыншылықтардың бәрін біз уже осы кезге дейін төзе білдік. Қазіргі таңда айтарлықты қиыншылық бар деп айта алмаймын. Ал негізінде қалай құрылды классик тобы? Негізінде отырып-отырып продюсер болғым келді, осындай топты құрғым келетін ба, немесе? Есімін өкінішке орай ұмытып қалдым. Астанада өте керемет дауысы бар баритон әнші бар. Сол әншімен бірге сөйлесіп отырған кезде менен сұраған болатын, қалай шықса болады жалпы. Тек қана осы опера және балет театрында ғана, соның сахнасында ғана жүрмей, көпшілік қауымға бұл кеңінен таралуға, кеңінен танымал болуға не істеуге болады дегенде біраз бір ақылдар айтқан болатын едім. Кейіннен ойланып отырып, неге сол нәрсені мен өзім жасамасқа деп, өзімнің кішкентай кезімізден бірге өскен қазіргі таңда классик тобының мүшесі Тахауи деген досымды шақырып, осылай жасап көрейік, қалай болады, не істесек болады, сен балалар жина, балалардың барлығын алып кел, мен тыңдап көрейін барлығын, бойына қарайық, түрлеріне қарайық, дауыстарына ең біріншіден. Деп сөйтіп, ең басында негізі классик тобы трио болатын. Кейіннен Хамид деген бала қосылды, қазір енді квартет. Сәкен Майғазиевтің де тобы бар, ол да продюсерлік жолына түсті ғой. Ұқсап кетеді ма, жұрт деген шатастырмайды бөлі білмейсің ба? Неге мысалға Музарт тобымен жігіттер квартетінің репертуары бір-біріне ұқсайды деп айтпайды? Не болмаса, менің репертуарыммен қазір мысалға жеке шығып жатыр, е, өте керемет әнші Нұржан Керменбаев, не болмаса Қайрат Түнтеков, е, неге репертуарлары бір-біріне ұқсайды деп айтпайды? Ол да барлығы бір бағыттағы әншілерміз ғой, е,
барлығы бір бағыттағы, былайша айтқанда, жобалар, проекттері. Классик тобы мен парасат тобы екеуі бір бағыттағы әншілер. Енді олар осы бағытта ән салады. Енді басқа қалай шығу керек ол? Олардың бір-бір ғана бейнеклиптері шықты. Үлкен жобалар бар, қазір жасалып жатқан үлкен жұмыстар бар, олардың барлығын бір-бір жарым айдан кейін Құдай қаласа көре аласыздар. Бүгінгі күнде сенде қанша клип бар? Қазір бірге санап көрейік. Мәңгілікке, Ты моя награда, Сүйгенім, Сағына беремін, Арманай, Алдайды, Алдайды, Сағына беремін, Ауылым, Аялайын, сосын бір екі дуэт бар. Сағына берем деген клип жұртты таң қалдырды, шулатты таң қалдырды. Таң қалдырды. Өте қана қазақтың қарапайым баласы емес, мачо ретінде де шықтың. Ал айтшы, сол қадам ол сен үшін бір эксперимент па, немесе пиар ход дейді ол бізде, немесе сол пиар ұшын? Негізі сол бейне клип шыққаннан кейін, тура бір айдан кейін мен Мөлдірдің үйіне ұзатуға барып керек болғанмын. Сонда достарым қалжыңдайтын ғой, мына бейнеклиптен кейін мен болсам ұзатуға бармас едім дейді. Валера Задарновский, негізі режиссері, түсірген Макс Задарновский. Олардың екеуінің тандемне негізі жұмыстарына өте қатты таңғалам, және де өте ырзамын жұмыстарына. Барлық қай жұмысын алып қарамасаңда, барлығы үлкен сезіммен жасалғаны көрініп тұрады. Сол себептен әнді алып барып бердім. Өздерің қараңдар, барлығын өздерің жасаңдар деп. Басында енді жаңағаны сүйісетін жақтарына келгенде кішкене ыңғайсыздау қарадым да, бірақ істедім. Бірақ сүйіскен жоқпын негізі. Ол енді Макстың қолының негізі жалпы өзінің шеберлігінің арқасында кәдімгідей сүйіскен сияқты қылып көрсеткен. Сонда Мөлдірдің ата-анасын айттың ба? Жоқ, мен еш нәрсе айтқан жоқпын. Олар енді түсінеді ғой жалпы. Өнер жолында жүрген адам екенімді, және де егер шынайы махаббат болмайтын болса, мен мысалға үйленбес едім. Оның барлығы ол бейне клип, не болмаса тағы да басқа жұмыстардың барлығы, олардың бәрі тек қана жай жұмыс. Ал семья, отбасы ол мүлде басқаша. Сол өмірдегі жарынды Мөлдірмен қалай таныстың, сол тұрал айтып бересің бі? Мен банкке барған болатынмын. Ол сол жақта практика өтіп, және де сол жақта жұмыс істеп жүрген. Сөйтіп танысқан біз, одан кейін бір айдан сол жерде әйтеуір танысып, телефон номерін алып. Бірінші қадамды кім жасады? Сен ба, немесе ол автограф сұрады ма? Сол жерге анандай аппарат құрған ғой, ақша салып бірден сол аударып жіберетін. Сон қалай қолданатын білмедім де. Қызды шақырып, танысып, көмектесіп жіберіңіз деп, ол көмектесіп, сөйтіп сол кезде телефон номерін жазып алып, кейін ұмытып та кетіппін. Бір айдан кейін әйтеуір хабарластық. Мен колледж бітіріп жатқан, осында өнер академиясын бітіріп жаттым. Ол өзінің оқу орнын бітіріп жатқан кез. Сөйтіп әйтеуір бір кездесіп, кейін бір жылдай жай дос ретінде араласып жүрдік. Кейін кәдімгідей бір үлкен махаббатқа айналып кетті.
ол алдайды деген клипіне түсті. Сон келешекте әнші болайын деп жоспарланып жатым алда? Алдайды бейне клипінен кейін Мөлдірдің өзін бір екі рет осында сұхбатқа шақырған болатын. Ол сол соңғы екі рет болған. Бұдан кейін менің әмші жалпы қажет жоқ сияқты. Бір семьяда бір адам менің әмші жеткілікті сияқты. Және де ең бастысы оның өзі де ұмтылып тұрған жоқ. Халыққа танымал болай, не болмаса көпшіліктің алдында жүрейін деген ондай ұмтылыс жоқ. Және де менің ойымша болашақ ана адамға ол өте дұрыс нәрсе деп ойлаймын. Ал көз тиіп кетеді деп қорқан жоқсың ба? Мұнда қазақта болады ғой, көп көрсетпеу керек. Айқын өз жұбайын көрсетпейді ғой ешкімге. Негізі дұрыс деп ойлаймын. Айқынның жасап жатқаны дұрыс. Жаным сүйме оны, тыңдашы сен. Мені алдайды ол, сені біл алдайды. Қазір осы ғаламторда біздің қазнет дегенде өзгерістер енгізіліп жатыр. Сенің пікірің қандай? Ол заң бізге керек па? Сен әртіс ретінде автор құқықтарын қорғайды деп ойлайсың ба? Жалпы ойдың өзі дұрыс деп ойлаймын, дұрыс деп есептеймін, бірақ құқықтарды жалпы авторлық құқықтарды кез келген жағынан алып қарайтын болса, мен ойымша тек қана осы Қазақстан Республикасының ішінде ғана қорғай алады деп ойлаймын. Ал мысалға интернетке өзімнің әнімді салатын болсам, не болмаса басқа біреу салатын болса, қазақстандық сайттардан көшіре алмаған адам ол ресейлік сайттар арқылы көп болса 5 минуттың арасында көшіріп алады. Сол себептен бір жағынан дұрыс та деп ойлаймын, бір жағынан енді дұрыс емес болатын болса ондай нәрсені шығармас еді. Әндерінді көшіріп алуға болады ғой біздің ғаламтордан? Көшіріп алуға болады әрине. Мен ешқандай әндерімді өзім мысалға интернетке көп болса өзімнің жаңағы сайттардың атын айта берейін ба, айтпай ақ қояйын ба? Жарайды, өзімнің жалпы интернеттегі беттерге қойып қоямын, иә, жаңа ән деп шығарып қоямын. Оны басқа біреулер көшіріп алып, мысалға басқа ресейлік сайттарға салуы мүмкін. Және де Зайцев Нетте, мысалға менің бірінші альбомым, және де екінші альбомға кірмеген, бірінші альбомға кірмеген әндерге дейін сол сайтта бар. Мен өзім көргенмін. Оны мысалға білмедім, біздің жоғарыда отырған адамдар оны қалай адамдарға кедергі жасай алатын, ол сайттан көшірмеуге дұрыс емес нәрсе болатын болса, тағы да қайталайым, ондай жалпы заңдарды шығармас еді. Барлығы мүмкіндігінше дұрыс және де ыңғайлы болуға кез келген адамның өзінің құқығын, жалпы кез келген адам өзінің құқығын білу керек, және де сол құқықты мейлінше еліміздің жалпы көп авторлық құқықтарын сақтай білуге жасалынған нәрсе деп ойлаймын. Біздің әртістердің көбісі ғаламторда отырмайды. Ал сен енді жақында осы титрге келдің. Сол туралы не айтасың? Сол менің ойымша бір кәдімгідей үлкен жаңалық деп айта алмаймын, бірақ білмедім, осы жөнінде мен бір 30-шы сұхбат шығар осы жөнінде беріп жатқаным. Твиттерге келу білмеймін, кәдімгідей бір үлкен жаңалық емес деп ойлаймын, бірақ дегенмен иә, отырамын, өзімнің аккаунтым бар, және де отырамын спокойно. Фолловерларың қанша сенің? Мені оқитындар 700, 800, қазір қарап айтсам да болады. Ал мен басқаларды оқитындар, олар сол 610 ба, деді солай. Ең танымал адамдардан мысалға
қазақстандықтардан әрине өте көп. Ресейліктерден маған өте қатты ұнайды Ксения Собчактың жазғандары. Я тағы да айталайым, Дима Биланның жазғандары, Сергей Лазаревтің жазғандары. Себебі кәдімгідей өздерінің өмірінде болып жатқан нәрселерді ашық кәдімгідей айтып бере алады, еш нәрседен қорықпайды. Маған сол жағынан кішкене қызығырақ, себебі адамды менің ойымша ол жердің басқа жерінде жүрсе де, осы әлемнің басқа жерінде жүрсе де, өзінде не болып жатқан жазған кезде оқып жатқан адам кәдімгідей күнделікті көріп жүрген адам секілді танитын сияқты бір сондай бір білмедім бір сезімде болатын сияқты. Ал тролль дегендер кездеседі ма саған? Бірдеңе жазсаң, сұрақтарын, тағы сұрақтар беріп, ол не үшін істедің, не үшін осындай суретті Твиттерге жарияладың деп, ондай сұрақтар ма? Ол ондай адамдар менің ойымша бір белгілі бір өздерінің сайттары бар, сол сайттарды ғана отыратын сияқты. Негізі басында болған бір қыз көп жазатын сондай нәрселерді. Сенікі дұрыс емес, сенікі анау, сенікі мынау. Текев намного лучше и намного круче. На тебя крест дейтін, да? Дұрыс. Мен бәріне келсем, е? Дұрыс. Қайрат Түнтеков менің де сүйікті әншілерімнің бірі, е? Бірақ он маған айтып не істейді деймін, да? Шынды айтатын болсам, мен ондай нәрсеге көз қарасым негізі кәдімгідей маған шынды айтатын болсам бәрібір. Кез келген адам өзінің ойын білдіруге құқығы бар. Сол себептен мен оларға жоқ деп ақталып та жатпаймын. Иә, сіздікі дұрыс деп қоя саламын, себебі шын мәнінде де олардікі дұрыс. Және де сондай сөздердің арқасында мен әрі қарай өсуіме керісінше үлкен бір күш қуат алам деп айта аламын. Шығатын бейнеклипін тұрлатып берсең. Қазір сценарийін жазып қойды. Кім түсіретінін, кім сценарийін жазып жатқанын әзір айтпаймын. Кейін барлығы дайын болған кезде айтам. Мега бір нәрсе болып, бір таң қалдырам деп айта алмаймын. Бірақ жақсы бір жұмыстардың бірі болатынына сенімдімін. Негізі осы өнер жолына шығам деп жүрген адамдарға айтатыным, ең бастысы ерінбей көп еңбек ету керек. Көп барлық бағыттағы музыкалардың барлығын тыңдай білу керек. Және де ең бастысы есте сақтаңыздар. Оңай жол емес, өте қиын, өте ауыр. Бағыттардың ауыр жолдардың бірі, бірақ дегенмен, егер дәл осы жолды таңдаған болсаңыздар, мен сіздерді құттықтаймын. Өте керемет шоу. Сұхбат бергеніне рахмет. Бүгінгі осы сөйлескеніміз, осы сұхбатымыз өте мен үшін бір жаңалық болды, шын айтсам. Өйткені сені басқа қырынан, басқа жағынан біле алдым. Қайдам. Рахмет. Сау, рахмет.